Барлықтарыңызға сәлем, менің сүйікті көрермендерім! Менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай өте дәмді, қою бананнан жасалған коктейльдің рецептімен бөлісемін. Видеоны көрмес бұрын подписацияны басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алдымен банандарымызды турап аламыз. Үлкенірек қылып турай беріңіздер. Сосын блендеріміздің ыдысына банандарды саламыз. Өте оңай жасалынады бұл коктейль. Сосын мороженое, яғни балмұздағымызды саламыз. Сосын қойылтылған сүт, сгущенканы салып, жақсылап блендермен бірінші езіп аламыз. Біркелкі қою масса шыққан соң, үстінен сүтімізді құямыз да, қайтадан блендерге орналастырып, езіп аламыз. Осымен біздің дайын коктейліміз жасалып болды. Өте дәмді болып шығады, өте оңай. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, дәмі супер болып шығады.